Менде мүгедек балам бар, ол балада инвалидизация, ол балада псориаз шықты. Оны қалай емдедік, неттік, болмады. Сосын балама осы тоже фульгогумин мен остеовил беріп тұрдым. Бір аптаның ішінде аяғында мынандай үлкен жара болды, псориаз. Ана шортикпен жүре алмайтын, осындай ыстық күнде ұялып жүретін бала жоқ болып кетті. Сіз оны тек ішкіздіңіз, жаққан жоқсыз. Жоқ, жаққан жоқпын. Жағуға бола ма? Жақсаңыз, вообще тез кететін еді. Тез кетеді. Да вы что? Да. Ана қараны прям Да. жаққан? Қараны, фульвагуминді можно неменеменен қосып, касторовый масломен қосып, кішкене жақсаңыз сыртына, ол еще быстрее вас зажиг. А ішкен кезде ол іштен тазаланып кетті, супер. Отлично. Вообще я хочу сказать, что бірдеңе тазаланып жатыр, потому что у меня что-то подозрительно мынандай бірдеңе бірдеңе шықты. Паразиты. А вот нет, оно такое вот Денис. такое вот такое. Разный бывает. Да, оно такое, я еще посмотрела, оно мынандай ақ ақ и мынандай как Лента сияқты. Мынандай бірдеңе. Паразиттер ленточный әртүрлі болады ғой, соның Сіз барлығы. өзіңізде Жоқ, ме, балаңыздан ба, түсінбей қалдым. Менде, өзімде. Я потому Бар что ғой все время сізде я все время смотрю, қандай қара ма, қан бар ма. Я почему қараймын? Потому что геморрой тоже мен, чтобы следить. Қарап тұрамын. И бір рет қарағанда, оно как лент, я не знаю, ленточный, оно как будто марля сияқты мынандай. Да? Супер. Вообще онкология паразиттен ғой, сондықтан анау у вас уже қуып жатыр, кетіп жатыр сыртқа. Шығып жатыр. Поэтому это однозначно болатын нәрсе. Ясно все. Вообще. И вот прямо, знаете, у меня газы отходят, и не как раньше, былай, аккуратно, а вот, знаете, мынандай прямо, как будто вот там, как будто у меня что-то вот жиналған, и как взрывы, взрывы. Газбен де шығады. Да вы что? Да. Прям И взрыв. какой-то иногда бывает, сол газ шыққан кезде какой-то запах, как будто вы по большому ходили. Да. Вот сонымен де шығады, газбен де шығады. А. Вообще паразиттер шығады үлкен дәретпен, кіші дәретпенен, терменен, терлеген кезде. Мына көздің несінен де шығады. И вот вздутие болып, сіз ана воздухпен шыққан кезде не такой без запаха емес, какой запахпенен, пуф, как будто ходили, но там ничего нету, ол да Вот. паразиттердің шығуы. Вот, вот я сондай удивилась, когда Вот. ойлағам, ойбай, немене, қарасам, иісі шықты, қарасам, ештеме жоқ. Это паразиты воздухом выходят. А, понятно.